أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Сол себепті көп деген хадистер бар Аллах субханаху ва тааала түсет деген. Бәлкім кейбір ғалымдар оны мутаватир хадисіне жеткізеді. Өте көп деген жолдардан келген бұл. Көп деген сахабалардан келген. Енді оны қайтара алмайды ғой. Түсет десе не деп айтады? Оның Аллаһтың ісі түсет. Аллаһтың рахметі түсет дейді. Сіздер ме жоқ па? Түсеме, Аллаһ түсеме түспейме десе түсет дейді. Бірақ өзі емес. Аллахтың сөзі дейді. Өз ісі дейді. Немесе Аллахтың періштелері дейді. Аллахтың рахметі түседі дейді. Субхан Аллахын алын. Аллахтың рахметі 24 сағат түседі ғой бізге. Солай емес пе? Неге оны 3-тен түннің не 3-тен біріне, ақырғы 3-тен біріне бөліп қойдыңдар да, және оны мінеха түсірмей аспанға қойып қойдыңдар? Сұлты ма жоқ па? Осы бидатты қайтару үшін Ахлус сунна вал жамаат Аллах өзі түсет дейді сосын. Аналардың бидатына не қылу үшін? Қарсы болу үшін. Сендер соны айтпаңдар, біз айтпаймыз оны. Аллах түсет деңдер де, ісі түсет деп айтпаңдар, біз айтпаймыз оны. Аллах түсет деп, болды осылай қалады. Имам ибн Абдулбар рахмаһуллах айтады. Хаддасана Мутарриф ан Малик ибн Анас. سند كيلترت تايتت مطرف مالك بن انس كيلترت انه سئل عن الحديث قول سرالد ديده ان الله ينزل في الليل الى السماء الى سماء الدنيا الله سبحانه وتعالى تند الدنيا سبحانه تسد ديغان حديث شيند سرالغان كيزده فقال مالك مالك ايت ديد يتنزل امره الله نين اسي تسد ديب ايت ديد وقال يحتمل ان يكون كما قال مالك رحمه الله امام مالك ايت خانداي بولو ممكن ديد على معنى أنه تتنزل رحمته وقضاؤه بالعفو والاستجابة يعني والمغنسة الله سبحانه وتعالى ميرما الله كيشرما دعان قوليتو قوليتو تقدر مثلا ست ست مغنى ده بلو ممكن ديت وذلك من أمره أي أكثر ما يكون ذلك في ذلك الوقت والله أعلم يعني تورا سول وقتا سول بربيلغل وقتا سول ناسي كبريك بولات ديگه مغنى ده ديت мына кім осы жігіт сөзінде мысалы соңғы жағында тыңдайтын болсаңыздар соңғы жағында олар алып келеді да алланың ісі дейді алланың рахметі дейді оны алып келіп қояды да дүние аспанына шектеп қояды неге шектеп қоясыңдар дейді субханалла имам мәлік айтып жатыр бұл сөзді біз емес ал кейбіреулер ол періште деп айтады дейді періште деп айтып жатқан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам имам насаида келетін хадисте имам ибн маджада болу керек Абу Муслим Аль-Ағар риуайет етеді. Түннің жартысы немесе 3-тен 2 бөлігі өткен кезде Алла субхана ва тааля бұйырады, ябаасу мунадиян фа юнади. Шақырушыға бұйырады, ол шақырады деді. Бұны айтып жатқан пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям, неге олар риуайетті келтірмейсіңдер? Неге жасырасыңдар субханалла? Имам Қортуби айтады, бұл хадис дейді, бүкіл ихтималдың барлығын кетіріп, мәселені орнына қояды деді. Айтсайшы ол хадисті пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи айтып жатыр ғой ал сен ол бидатшылар өйтеді бидатшылар алланың әмірі түседі деп айтады деп жатқан сөзіңді сәл төмен түсетін болсаң имам ибн абдулбардың өзі имам мәлік айтқанын келтіріп жатыр имам мәлік осылай айтты деп жатыр және солай болуы да мүмкін деді одан кейін айтады уақала нуайм нуайм айтты деді нуайм айтты янзилу бизатихи затымен түседі деп айтты деді одан сұралды ғой затымен түседі деп айтуға болады ма деген кезде иә ол әхлі сүннаның шығарған сөздерінен деді ибн абдулбар айтады лайса хаза бишай инда әхли фахм мин әхли сүнна әхлі сүннаның түсінік иесі болған ғалымдарында бұл еш нәрсе емес яғни бұл дұрыс емес дейді лианна хаза кайфия себебі бұл уже кайфият беру дейді затымен де ол уже кайфият беру дейді уахум яфзауна минха ал әхлі сүнна кайфият беруден қашады деді лианнаха ла таслуху илля фима юхату бихи аяна себебі ол былай қамтылатын нәрсеге ғана жүреді деді қамтылатын нәрсеге жүреді деп бұл жерде затымен түседі деген сөздің бос сөз екенін адасу екендігін айтып жатыр ол уже аллаға дене беру екендігін айтып жатыр
қалайша сен енді осы сөзін тоже имам ибн Абдулбар ахли сунан имам деп жатсың, неге бұл сөзін келтірмейсің? Субханалла, яғни көріп жатсыздар ма, қалай өзіне керекті жерін алады, сәл былай түссе былай айтылып жатыр, сәл былай түссе былай айтылып жатыр, басқа томдарында мүлдем тәуел келіп жатыр, оның барлығы неғып айтпайды? Әбу Усман Сабунидің сөзінде қырқып тастайды, субханалла. Яғни соңғы кезде мен білдім бұлардың бір нәрсені риуаят етуіне жалпы сенуден қалдым.